Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен пахлава тәттісін жасайтын боламыз. Өте дәмді, жеңіл жасалатын рецепт. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бөлме температурасындағы еріп тұрған сары майға үккіштен өткізіп ұн және де ұн қопсытқышымызды саламыз. Ингредиенттерін бәрін видеоның астында описанияға қалдыратын боламын. Міндетті түрде жазылған рецепт бойынша пісіріңіздер, сонда өте әдемі, керемет болып шығады. Осылай ұнның барлығын майға салып шыққаннан кейін қолымызды сығалып, екеуін біріктіреміз. Міндетті түрде май еріп тұруы қажет, сонда жақсы бірігіп араласады. Екеуін араластырып болғаннан кейін бетіне қаймақ саламыз. Және де жұмыртқаның тек сарысын саламыз. Осыларды бір келкетіп кішкене осылай лопатканың көмегімен араластырып алып, қолымызбен жақсылап жұмсақ қамыр болғанша илейміз. Міне қамыр осындай болып шығады. Осы қамырды 2-3 сағатқа мұздатқышқа қойып қоямыз. Міндетті түрде бетін жабыңыздар, немесе салафанға салып қойыңыздар. Осы кезде салмасын дайындап қоятын боламыз. Салмасына менде жаңғақ және де қант. Жаңғақты осылай езіп, майдалап қойдым. Осы дайын тұрған салманы 5 бөлікке бөліп қоямыз. Противеньге осылай пергамент бумагасын төсеп қойдым, себебі оңай түсу үшін. Енді 6 жұмыртқаның ағын осылай бөліп алып, осылай жақсылап көпіртіп аламыз. Шанышқының көмегімен де көпіртіп алсаңыздар болады. Бұл әр корждың бетіне жаққанға керек. Кішкене ғана көпірсе жеткілікті. Қамырды тоңазытқыштан шығарып, теңдей 6 бөлікке бөлеміз. Осындай 6 күлше домалақтап жасап, біреуін ғана қалдырып, қалғанын бетін жауып пайдаланамыз. Осылай жаямыз, ұн себе отырып жаю қажет. Сонда оңай әрі жылдам жайылады. Противеннің диаметрін описанияға қалдыратын боламын. Енді противенге төсейміз. Противенге төсегеннен кейін жұмыртқаның ағын жағатын боламыз. Бір келкетіп барлық шетіне тиетіндей етіп, бір тегіс жағып шығамыз. Жаңғақты начинкамызды енді саламыз. Біз 5 бөлікке бөлдік, соның бір бөлігінің барлығын бір келкі етіп осылай салып шығамыз. Қалған қабаттарында дәл солай қайталап шығатын боламыз. Соңғы 6-шы қабаттың бетіне бір жұмыртқаның сарысына бір ас қасық су құйып, теп-тегіс етіп бетіне жағып шығамыз. Жүзі өткір пышақты алдып, көлденеңнен осылай кесіп шығамыз. Көлденеңнен кесіп болғаннан кейін бір келкі етіп, тігінен тағы да кесеміз. Жүз грамм жаңғақты бетін әсемдеу үшін осылай барлығын салып шығамыз. Жаңғақтардың 2-ге бөлінген бүтіндес болғаны дұрыс, өте әдемі көрінеді. Алдын ала қызып тұрған пеште 180 градуста 40-50 минутқа пісіріп аламыз.
бетіне құятын сироп дайындап аламыз. Сары май және балды ертеміз. Осылай қызарған кезде пештен пахлаваны алып, бетіне сиропын бір келкетіп барлығына құйып шығамыз. Одан кейін қайтадан пешке 5 минутқа қызарғанша тағы да салып қою керек. Міне пахлавамыз пештен шықты. Барлығы бір келкі қып-қызыл, өте әдемі болып піскен. Бірденен ыстық күйінде түсіре беруге де болады. Менің рецептіммен жасап көруді ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыздар.